Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан шұғыл жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз қабаттулы қабырғаларын ұстауы нәсіп етсін. Ал ендеше бастадым. Ақмолада мектеп пен балабақша есепшілері 83 миллион теңге жымқырған. Ақмола облысының білім беру бухгалтерлері аса ірі мөлшерде ақша ұрланды деген күдікке ілінді. Бас прокуратура мәліметінше, Бұланды балабақшасының бухгалтері кәсіпкерлермен ойдан шығарылған мәлімелер жасай отырып туыстарының шоттарына ақша аударған. Аударымдардың шынайылығын көрсету үшін бухгалтер тауарларды жеткізу келісім шарттар жасалған кәсіпорындардың атауларын көрсеткен банктік шоттар оның жақын туыстарына рәсімделіп, бухгалтер жұмыс істеген кезеңде барлығы 47 миллион теңге аударылған. Екінші жағдайда Степногорск қаласының мектептерінің бірінде анықталды. Тергеудің нұсқасы бойынша бухгалтер өз шотына 36 миллион теңге жалақы ретінде аударған. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.